Астрамыз Ақмола облысындағы бұрынғы кеншілер қалашығы Красногордың тұрғындары өлмес күйін кешіп отыр. Уран кеніштері жабылған 2001 жылдан бері олар не жәрдемақы, не баспана ала алмай қалған. Кенттен таяқ тастам жердегі атшулы ұйқышыл ауыл Калачимен қоса оларды басқа жаққа көшіру мәселесі өткен жылы үкіметте шешіліп 2,5 миллиард теңге бөлінген еді. Бірақ неге екені белгісіз, бұл іс түпкілікті жүзеге асырылмаған. Енді тұрмыста үкіметін тартқан жұрт бұған атқамінерлерді кінәлап отыр. Қазір 38 тұрғыны бар кенттің қазіргі жағдайын тілшіміз Айзат Тұрғынбекқызы біліп қайтты. Мына жиналған жұрт ауылға аудан атқамінерлерінен құралған арнайы топ Красногор кентін мүлдем таратып жіберуге келді деп естіген. Өре түрегелген тұрғындар баспана немесе жәрдемақы алмайынша Красногордың картадан жоғалуына жол бермейміз дейді. Олар үкімет арнайы бөлген 2,5 миллиардтың алақандай Красногор мен Калачи тұрғындарына жетпей қалғанына сенбейді. Мынау барып тұрған өтірік, алдау, арбау бізді шаршатты. Адамдар күн көре алатын емес, өліп те жатырмыз. Көп қабатты 2 үй Есілде, тағы бір үй Державинскіде салынды. Қалған ақша қайда, неге бізді орналастырмайды? Шынымен де шенеуніктер Красногорды жабу туралы жоғарыға ұсыныс жасау үшін жиналған екен. Бірақ аудандық мәслихат депутаты Қайрат Әлібеков ашынған жұрттың дауысын естіп, халықтан қаша жөнелді. Ал қалған комиссия мүшелері қарапайым жұрттан мұндай қарсылық күтпесе керек, абдырап қалды. С нами не считаются, мнение народа не считают нужным. Осылайша жұрттың әкім қараларды тыңдағысы жоқ, бізбен санаспады деп күйінеді. Ал күйі кеткен кенттің бүгінгі түрі мұнау. Красногорск қалашығы деген аты болмаса, бұрынғы кеншілер қаласынан қазір түкте қалмаған. Мұнда қазір жылу мен суда жоқ. Соған қарамастан көп қабатты қаңыраған үйлер мен қирандылар арасында әлде 38 адам тұрып жатыр екен. Олар туған қалаларын қимағандықтан емес, барар жерлері болмаған соң амал жоқтан отыр. Өлместің күнін кешіп отырғандардың бірі Александра Сухорукова. 90 жастағы әже 70-тегі ұлымен мына азынаған пәтерде тұрады. Пәтер деген аты ғана, кейуана пеш жағып қиналып отыр. Все вот упаковала. Міне, жағдайым осы, бізге көшесіңдер деді. Мына ыдыстар мен дүниелерімді өзім отырып буып түйдім. Сосын әкім, көшпейсіңдер, осында қыстайсыңдар деді. Бұл тұрғындар енді Калачи ауылдық аймағына қарайтын болады. Осы отбасылар Державинск қаласына көшуден бас тартқан еді. Енді оларға берген үйде жәрдемақы да жоқ. Ал Красногорды таратамыз, өйткені онда 17 отбасы ғана тұрады. Адамдары тұрғылары келсе тұра береді. Әкімнің орынбасары 2,5 миллиард қайда кеткенін айта алмаймын деді. Ал жұрт көшуден бас тартты дегенімен, мұндағылардың көш көлігін күтіп отырған жайы бар. Айзат Тұрғынбекқызы, Виктор Полянный, КТК, Ақмола облысынан.